Биыл эгерде пандемия болмаганда бизде да алаңга чыгып мың домбырашын чыгарып күй тартып көрсөтүп дамытууга домбыранын ары карай жагдай жасауга болот. Мисалы жанагы Жетисуу аудандагы бир гана домбыра үйүнүн өзү да аз. Ар жерде болуу керек. Мына консерваториянын түлөктөрүн чакырып, кәсіпкерлерді тартып, осы шақырған біздің балаларға оқытушы болып келген пәтер жалдап, жұмыс орны қасында, жатын жері қасында балалар тегін келіп үйреніп жатыр. Міне бұндайды көбейтіп, масштабировать ету керек, бүткіл қала бойынша өте жақсы мысал жасалынып отыр, бұны да ары қарай дамыту керек.